Ассаламу алейкум тағда, құрметті қазақ елі міне бүгінгі жұма кешінде тағдан да нұрлан иманмен хабарымызды жалғастырып бүгін қазақ халқының тұрмысы мен тіршілігіне мінез қолғы мен санасын әдебі мен мәдениетін ерекше бірегей етіп қалыптастырған біз үшін екі үлкен ұғым бар ол дін мен дәстүр осы дәстүр не дін не осы тонағында бізде кішқа ақпарат бар соған назар аударайық күн тәртібінен түспеген қоғамдық мәселелердің бірі дін мен дәстүр халқымыздың тұрмыс тіршілігінде сақталған діни дәстүрлер сүндеттеу неке қию құрбан айт пен ораза айт сондай ақ жарапазан садақа беру пітір мен бата беру секілді діни жоралғылар атадан аманат болып жеткен дәстүр салт бүгінде өзгеше түлеп қоғамымызға жаңаша леп әкелуде жаңарып жетсе де салт дәстүр атадан балаға мирас іспетті дін адамның рухани қажеттіліктерін өтейді ал дәстүр оның ұлттық қағаз бетіне түспеген заңдар десек те болады халық кейбір мәселелер салт дәстүр арқылы реттеліп келе жатқанына куә болып келеміз бұл дегеніміз дәстүр мен діннің егіз ұғым екенінің дәлелі шын мәнінде бұл екі ұғым біз үшін екі қасиетті ескектің екі қайықтың екі бірдей ескегі сияқты дүние шын мәнінде солай расында қазақтың болмысын сақтаған ол руханияты ол діні тура сол сияқты дінді сақтаған оның руханияты екеуі бір бірінен мүлде ажырамаған қазақ халқын отанымызды елімізді тұмсықтыға шоқтырмай адастырған адарға бой бермей өзінің келі жолын түтіп келген ата бабамыз неткен әулие еді ғой шын мәнінде біз сол жолмен жүріп келе жатырмыз ба және де өздеріңіз жиі естіп жүрген мынау нәрсе күнә мынау нәрсе арам яки мынаны істесең діннен шығар мынаны істесең тағы бір жағына барып кіріп кетесің деген сияқты сөздер елдің ішінде әсіресе дінді қызықтып жүрген жастарымыздың аузынан жиі естіп қалатын болды. бұны біздің мешітке келген яки болмаса жүрегінде имандылығы бар үлкен зиялы қауым бұны теріс қабылдап жатқан жағдайы бар шын мәнінде дін осы ұлттың мүддесін халықтың қажеттілігін шетке итеретін дүние ма біз осы төңірегінде бүгін сөз қозғайтын боламыз кеңінен уақытымыз жеткенше біз тікелей эфирдеміз сіз ой бөлісе отырыңыздар біздің тікелей студияның ә... телефонына қоңырау шалыңыздар qr кодқа бағыттай телефондарыңызда тікелей менің алдымдағы планшетке сауалдарыңыз түсетін болып тұрады соған бірлесіп жауап іздейтін болмыз айттық қазақ халқының тұрмысы тіршілігі мінез құлығы мен саны әдебі мәдениеті ерекше бірегей етіп қалыптасқан біз үшін екі ұғым бар дедік олар салтымыз дәстүріміз бен әдет ғұрыптар бұлардың әрқайсысы кезінде қазақтың дала заңынан шыққан яғни бүгінгі құр тілімізбен айтып жүрген салт дәстүріміз бен әдет ғұрпымыз бір кездері қазақ елінің жоғарғы соты мен заңы болған бұған дәлел ух тәуке ханның ған, жеті жарғысы бұл дәстүрлі әдет ғұрып заңдарының жинағы жалпы жарғы сөзінің қазақша мағынасы әділ шынайы шешім сол әділдікті орнату үшін тәуке хан атамыз өз дәуірінде қазақтың басын біріктіру саясатын төрелер мен қожаларға айрықша құқық берген мән берген себебі мұнда үлкен мән мағына бар қазақ даласына шариғатты алып келген сол төре мен қожалардың тілімен қазақтың ауыз ауызбіршілігін арттыруға дала заңын шариғаттың қатаң заңдарына әкеліп қосқан салт дәстүріміз тамыры тереңде жатқан сол тұста діннің асылы мен таразылығын таразыланып бір ауыздан мұсылмандыққа өтіп діліміз бен дәстүріміз бен ділімізді қалыптастырған еңген ұлы уақыт сол кездер болды бір сөзбен айтқанда мазмұны мен кезеңіне қарай қасым ханның қасқа жолы есім ханның ескі жолын жетілдіріп күрделі өзгеріс енгізген дәстүр мен кезеңдерді жаңарып отырған дәстүрдің озығы бар тозығы бар деген нақыл осыдан да келіп шыққан шығар Жарғының шариғат талабына сай құрылғаны шындық оның шетін бір шетін ғана айтсақ қылмыстық іспенен құқық әр түрлі нормаларға сә, мән беріліп адамның ақысы бай бақуатының беретін зекері ә, жоқ жітікке қарайласатын ахуалдар үкімі бізге қалыптасып өмірімізге сіңген яғни дәстүр дін аясында құрылып біздің өмірімізге енді бір ескертетіміз, дәл осы тәуке ханның тұсындағы қазақ хандығының дәуірі шын мәнде дүркіреді неге өйткені үш жүздің басы бірігіп руға бөліну тоқтатылды ортақ бір дәстүрге имандылыққа бағынды одан басқа жүректерге иман даламызға азан шаңырақтардан азанның даусы шығып отбасылар құндылығы алға келіп аталарымыз ақсақал болып алға шығып әжелеріміз кимешегін кейіп, салт дәстүрін жаңартты халыққа тиімді болғаны сонша сол салт дәстүріміз үш ғасырдан созылып ұзан ұзаққа уақытқа кетті ғанибеттің ғанибеті аталарымыз ұят болады жаман болады обал болады деген осы үш ақ сауызбен үш ауыз құдайды жүректерге енгізіп тіпті осы үш сөзді үш жүздің иманы деп айтсақ та дұрыс болатын шығар дәстүрді де осы сөзбен өрбіттік яғни бұл күнге дейін жалғастырдық дегенмен әр қайсына жеке жеке тоқталсақ шын мәнде себебі бұл екі дәстүр мен салт дін екі бір, ұғыз, ә, бір егіз ұғым болса да бұны әртүрлі адамдар әртүрлі қабылдап жүр мен жоғарыда айтқандай салт пен дәстүр деген дінде жоқ немесе ол екеуі не деген мағына түсінік қалыптасып жатыр жалпы салт дегеніміз белгілі бір руға немесе бір қауымға аймаққа тән өмір сүрудің мәдени әрекеттері мәселен бір рудың салтын барша қазақ қоғамына қолдана алмаймыз соның мысалы бір ғана табақты алып бата беру немесе табақты алмай бата беру деген сынды нәрселер бұл біздің салт күйінде қалыптасқан яғни бір жерде бұл табақты бата береді бір жерде табақты алмай бата береді сонда қалай болды қазақ айтады ғой бір сөзбен жинап әр елдің иті әр басқа ә, салты әр басқа ит ала қасқа дейді осыдан шыққан мақал ә, бізге бағыттың қандай екендігін түсіндіреді мәселен батыстың шалтын салтын шығысқа алып келіп шығыстікін оңтүстікке салсақ біз елдің ішіне сәл алауыздық туғызып аламыз мұны халқымызда өзіндік бір ерекшелігі деп түсіндіріп кеткен алайда қазіргі таңда ата салты бар деуге болады ма бар рухы бар жүздері мен рулары әлі күнге дейін сақтап келген ауылды жерлерде ірілеріміз ақсақалдарымыз зиялыларымыз бар оның әр түрлі бағытта ұстанады оларға өмір беріп келген оны өміршең өміршең етіп бүгінгі таңға алып келген ал дәстүр деген белгілі бір ұлтқа немесе бүкіндей бір қоғамға тән мысал айтайық тұсау кесу құлаққа азан айту сияқты дүниелер демек әр нәрсенің өзінің тәртібі жүйесі болады десек дұрыс шығар жалпақ тілмен айтқанда өмір сүрудің бір қарапайым ғана заңдылығы бұл дәстүр арабтың дустур деген сөзінен яғни сөздің баламасы дәстүр ереже қағида деп айтқанымыз дұрыс шығар біз тікелей эфирдеміз ұмытпаңыздар қажеттіңізді сұраңыздар біз бір елдің конституциясы деп бұл нәрсені қабылдауымыз керек мағынасы жағынан салтқа қарағанда ауқымды және жеке бір рудың немесе қауымға ғана байланған емес бүкіндей бүтіндей қазақ елінің мәселесін қамтыған дүние бұл ә, біздің дәстүріміз жоғарыда айтып өткендей батыстың салты шығысқа жүрмегендей батыстың дәстүрі немесе шығыстың дәстүрі жеке бір қарастыра бір адамға өту керек деп айта алмаймыз яғни бұл деген сөз үлкен ұғым үлкен салт олар әр түрлі болып келеді неліктен 300-дің басы тауда қосылды Өйткен үш жүздің билері өздеріне қарасты әрбір рудың жергілікті салттарын ескеріп халыққа ортақ салт дәстүрді құрады сайып келгенде қазақ дәстүрі еліміздің дамуына барлық салалық негіздерін айналдырып өткізіп заманына қарай жаңарып оны дінімізбен бұлақтап байлай отырып келешекке үлкен жол қылды шындап келгенде кейінгі қазақ қоғамы дәстүрді тежеуіш көріп қоғамның ескірген тұстары ретінде қарастырып келген жағдайлар болды сол ата дәстүр қазірде бар ма? бар болса қалай бар бізде тікелей эфирдеміз қоңырау бар екен алло ассалаумағалейкум алло алло иә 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 ассалаумағалейкум тыңдап тұрмын ассалаумағалейкум кла нұрлан аға сұрағыңмыз бар қоятын иә иә и айтыңыз иә естіп тұрмын қай өңірден хабарласып тұрсыз ассалаумағалейкум нұрлан аға аалкум салам естіптұрмын сізді көріп тұрғанымызға өте қуаныштымыз рахмет науқаншақты өзімізде қазақ алқыда жаңағы ұстануымыз қаншалықты дұрыс деп санайсыз, әлде бұрынғы салы қазіргі ады ғо кд астрханнда ақмағ бе боғда трма тағы біраз осындайларды бізге айтады, сол дұрыс па қазір біз оаыазірі мен кеңірек таратып кел атыр едім енді сіз қоңырау салып қалдыңыз жақсы рахмет сізге жалпы бұны ә, былай деп жауап бергенбіз шын мәнінде мен сөзің басын содан бастадым қазақ халқынның руханиятын сақтаған оны өмірімізге сіңіріп сіңіріп өміршең еткен ол біздің дәстүріміз дінімізді алға бастырған қазақ дүниесіндегі дәстүрі тура сол сияқты дәстүрді алға бастырған ол біздің имандылығымыз соның біреуі сіздер айтқан тағамның үстінде отырғанда бұл ерекше үлкен дәстүр бізге қалыптасқан ол не ол әдеп дүниесі шын мәнде қараңызшы әдеп деген ә, қазақ айтады әдеп бұл адамның мінез құлқына қойылатын талаптар бір сөзбен айтқанда мәдениет этика эстетика бабаларымыз шариғатқа негіздеген әдептерімізді жақсылап өрбітіп дамытты одан жергілікті сал дәстүрлер қалыптасты ал қазір одан тек автобуста үлкендерге орын беру ғана деген қалған шығар оның өзі азайып кетіп жатыр өйткені адамдарда адамгершіліктің шектеуі ажырағандай иманның бір жырағы кемгендей. қазақ қоғамының бүгінде аңсап тұрған тұсы да осы мен сөзімді айттым сіздерді айтқандай дастархан үстінде тізеңді ұстама әлбетте жақсы нәрсе неге бұл этика жағынан да гигиена жағынан да шын мәнінде дастархан үстінде отырып шашын тарап тырнағын шұқып тізесін ұстап Біреу тұрып біреуі келіп біреуі кетіп немесе жүріп жүріп тағам жесе біздің салтымыз дәстүріміз имандылығымыздың бұзылған тұсы емес пе қараңызшы пайғамбарымыз мұхаммед саллаллаху алейхи үлгі болып берген әр қашан отырып тамақшып, ішіп тамағының алдында қолын жуып тазалықпен келіп бисмилләсін айтып сүннетін енгізді соны сіз бен біздің ата бабаларымыз әдеп етіп қазақы әдеп етіп дәстүрімізге сіңірді енді шын мәнінде үлкендер ал деп бастамайынша жастар дастарханға қол сызбаған біз дәстүрлі еледік. біздің заңымызда да біз көрсетіп жаздық біз қазақ халқы дәстүрлі ислам дінін ұстанамыз дедік дәстүрлі ислам деген не өзі көп адамдар мына кішкене ағымы бөлек жастар бізде мынандай нәрсе айтады бұлар шариғатпен яғни yani құранның аятымен яки хадиспен жүрмейді бұлар дәстүрмен жүреді деп бізге теріс шұқу сөз айтады бұл қате сөз нағыз алланың көрсеткен ақ жолы пайғамбарымыз саллаллаху лмның пәк жолы ата бабамыздың ақ жолы таза жолы осы біздің дәстүрімізбен жарасқан бүгінгі дінімізде тек қана біз соны ұстай аламыз ба өркендеудің жалпы шаңы жетпеген шалғай тұстары бізде көп өте көп қалды қазақы әдеп қазақы жөн бізде қалмай баражатқанның қасында енді соны біз бүгінде қалайша жаңарту керекпіз сол дәстүрлерімізді алға бастыруымыз керек пе жоқ өткенді алға қойып сонымен өмір сүруіміз керек пе яки жаңарту керек пе осы төңірегінде сөз өрбітеміз бізде қоңырау бар ассалаумағалейкум алло Қалу. Алло. Я, я, а, алло? Яя естіп тұрмын, салемасыз ба? Алло, сәлем Салемасыз ба. Айтыңыз, тыңдап тұрмын. Қазір, ә, қазір жастар тұрады, сұрақ қоянып. Қазір жастардың бәрі бір бетке, ә, қазір жастардың бәрі бір бетке ғой ешқандай өзінің айтқаннан қайтпайды, бір ойын өз, өз, өзгерту мүмкін емес қой. Соның мінезі негізі адамның өзгереті ма немесе тек көз қарасы өзгереті ме А, жастарға бәріміз осы жастарды ұрысып олар осындай жастар бұзылып жатыр а, сол жастан ата аналар жақсы жастарды тәрбиелейтін сіз бен, біз ғой жастарға мен кейде өзім жастармен кездескенде біз несіне өкпелейміз осы жастарға айтыңызшы біз оларға үлкен бола алдық па біз оларға жол көрте, көрсетуші алдындағы қазылған қа, қағылған қазық сияқты ата бабамыздың осы дәстүрін өз бойымызға сіңіріп жастарға көрсете алдық па осы сұрақты қоя білейік ақсақалдарымыз ақсақалдай үлкендеріміз үлкендей әйелдеріміз әйелдей болса әлбетте бізден шыққан қасқа ийғырдың баласы қасқа болмаса да төбел болады деген атамыз қазақтың сөзі бар емес пе ба? шын мәнде жастар сіз айтқан бір беткей бірақ бір беткейлік өмірде пайдасы да тиетін тұсы бар неге өйткені ол өзінің көзқарасын айтқысы келеді оны ұқса екен дейді біз соны қабылдауымыз керек дегенмен мінез өзгереді қазақта сөз бар ауру қалғанмен әдет қалмайды деген бір сөз бар яғни әдет үйренген әдет ол өмірге жол болып қалыптасады егер бір адам өмірге жол болып қалыптастырған бағытынан өзгермесе ол оның тағдырына айналады екен сол үшін а, жастарымызды тәрбиелеу мінезін туралыққа келтіру бұл -йл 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 -яу, -қияма, бұл өзін тәрбиелеу өзін өзгерту мінезіменен күресу оны жақсылыққа бағыттау бұл керек десеңіз қияметке дейінгі үлкен мойнымыздағы парыз болады абай атамыз айтады ғой адамның мінезі өзгермейді дегеннің тілін кесер едім дейді демек ғұрып ата бабаларымыздың нағыз ұстаған жолы ұстанымдары қағидалары ырымдары мен тыйымдары бір қалыпқа енген жоралғылары. арабтың әл ғұрф сөзінен шыққан шариғатта мағынасы ақыл мен ой мен логикаға құпталған адамдардың көңілінен орын алған әдет ғұрыптар атқарған істер салты салты мен санасын салтын білмеген сауапты түсінбейді деген қазақта сөз бар біз үшін салт дәстүр бүтіндей бір өмір ұлттық сана қазақы тәрбие діл рухани үлкен байлық былай алып қарағанда шариғат шартына барлық сал дәстүрлі сай келетін жері бар және келмейтін жері бар неге өйткені данышпан аталарымыз шариғаттың ішінен мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам пайғамбарымыздың жолын ғана таңдап алған яғни сүннет амалдарын дағдыға айландырып дәстүр еткен жалпы шариғат дәстүрді теріске шығармайды керісінше кез келген мұсылман елдердің салты мен дәстүрлеріне икемделеді білесіз бе бі, шариғат дінді бұзбайды бізде кейбір адамдар түсінбей ә, араб болып бара жатырмыз арабтанып бара жоқ дін арабтануға шақырмайды дін қазақ болуға шақырады өз шынайы дәстүрімізді ұстауға шақырады мысалы ә, мұсылмандықты ғасырдан ата бабадан ұстап келе жатқан ұлттар бүгінгі таңға әлі дейін өз болмысын өзінің тарихын өзінің өткен кеткенін жойған жоқ неге өйткені солар мұсылман болатыр, түркия мемлекетін алыңыз немесе өзбек тәжік мемлекеттерін алсаңыз олардың ұстанымдары салттық тілі ділі бүгінгі дейін сақталды неге ол дін арабтың діні болса бұзып жібермеді бәрін демек бұл шынайы біздің ақ дініміз ата бабамыз бұны әбден зерделей келе біздің өмірімізге сіңіп сол бабаларымыздың дала заңына сәйкес болған үшін қабылдаған бізде тағы қоңырау бар уағалейкум ассалам ассалаумағалейкум нұрлан имамқалңыз жақсы рахмет келіңіз айтыңыз тыңдап тұрмын сізге сұрағым бар еді иә мынау қазір ұлттық киім жайында қояйын деп тұрған сұрағымм осы ұлттық киімді жалпы қоғамдық ортада болсын мектепте болсын осыны қолға алса қалай болады осыған ойыңыз қалай біздің қазақ халқының ұлттық киімі нағыз мұсылмандықтың пайғамбардың сүннет киімі сауап алғыңыз келе ма шапан кисеңіз пайғамбардың сүннетіне еліктеген боласыз ал енді біз қазіргі тілмен айтқанда заманауи дресс код деген атпенен өзіміздің киімімізді киіп кейм жүруге күнделікті талап киімдерін киюге әдет айналдырдық жуырда президентіміз қасым жомарт кемелұлы ағамыз жақсы бастама әр халық соның ішінде біздің қазақ халқы өзінің ұлттық киімдерін киіп жүруге шақырды біздің арнамыздың жүргізушісі менің әріптесім со ресейдің азаматы болып жүрген бүгінде арман дәулетияров ағамыз мен арман кидім шапан деген бағытта сөз айтты демек киюіміз керек емес па тіпті біз наурызға киіп шыға алмай қалдық қой барлығын тығып қойдық мен енді имам болғаннан кейін ә, жаназа сондай бір жиындарға барғанда кейбір үлкен ақсақалдар ренжиді неге менің жолым үлкен маған шапан жаппады деп ренжиді менің иығыма шапан жабу керек еді деп сонды мен бір екеуін айтып едім ақсақал сіз шапан бермеді деп ренжіп жатсыз мен сізді білгелі жиырма жыл болды жиырма жылда үстіңізден бір шапан көрген жоқпын не мереке де не дәстүр де не тіпті қуаныш та не қайғы да көрген жоқпын демек оның сізге керегі не деп реніш айтып едім тап сол сияқты ардақтылар құдай сізге берген болса соны үстіңізге киіңіз алла тағала да пенденің өзі бергендеге берген нығметін үстінде көргенге тырысады ұнатады менің үстімдегі де қазақи ұлттық шапанымыз тақиямыз бар мен жуырда ресейге барып ресейдегі ә, айыр қалпақ қырғыз ағайындардың ақ қалпақпен жүргенін көріп намысым оянғанның үстінде оянды неге біздің аналарымыз камзол кимейді неге біздің ақсақалдарымыз шапан кимейді әлде намыстана ма ата деп тағы да қоғамдық көлікте орын бермесе ренжиміз ғой демек біздің дәстүріміз киюіміз керек балаға азан шақырып ат қою қалжа берумен шілдехана ақиқа делінетін болса пішпе той сүндеттеу рәсімі неке үйлену тойы қалың мал шариғаттағы бар дүниелер тарту сыйлық деген нәрселер біздің ұлттық санамызға сіңген танымдар. құдайшыл қажетін құдайдан тілеген дұғашыл болған ата бабамыз адамнан сұрағанның екі көзі шықса алладан сұрағанның екі бүйірі шығады деп мақалдап айтып берген баталы ел тілеулестігін батамен білдірген пешенеге сенген тағдырға сенген халқымыз құдайсыз құдай қурай сынбайды десе ал енді құдайды жете түсінген құдайды жете түсінген халқымыз құдайдан қорықпағаннан қорқ деп айтқан сөздері бізге дәлел емес пе пайғамбарымыз саллаллаху саламға деген құрмет сүннет алмалмен көркемденген яғни олардың ата бабаларымыздан келе жатқан ғасырдан ғасырдан келе жатқан ұрпақтарға өткен ұлы бізге қағидалы жол болып ол біздің тіпті дәстүрімізге кіріп кеткен мәселен ең көп таралған елімізде есімдер бар ол әбіл мансұр абылай яғни абай атамыз махамбет әмина оспан қадиша айша есімдердің көпшілігі ол біздің иманды жүзді екеніміздің дәлелі әрбір рудың өзінің молдасы болып келген бүгінгі таңға дейін қожасы да ұстазы болған олар құдайдай сен тіпті баланы сүндеттеуді берген қазақ айтады ұстазы жақсының ұстанымы жақсы деген сөз молданың айтқаны істе істеген істеме деген сөз мағанда да істеген істеме деген сөзді айтқан кезде айтам ғой сіз айтқанымды істесеңіздер де жаман емес дегендей яғни біздің имандылығымызға осы жолдар біздің шынайы мұсылман екенімізге дәлел мен сөздің басында айттым бізді кейбір кезде жаңағы мұсылмандықтан алыс сияқты көріп. жоқ ардақтылар шапан кигеніңізді қазақ болғаныңызды дәстүрлі ұстанғаныңызды иманды болғаныңызды ата бабамыздың ұстатқан ұстап берген ұлы жолын ары қарай алып кетіп өрбіту бұл намыс емес шапан кию намыс емес а, мен шетелге барғанда да осы шапанмен жүрсем көп адамдар қарап қазақ деген халықты тани бастағанына өте қуаныштымын осыдан көп жылдар бұрын қазақстан десе ауғанстанмен шатыстырып пәкістанмен шатыстыратын ол дәуірлер өтті Мұслыманшылықты қат тұстанған, исламның бес парызын атқа, атқаруға талпынылған қазақ халқы мәселен иман келтіру ораза ұстау қажылық барлығын зекет қайырменен өзіндік өмірге кіргізіп отырған тіпті біздің шайыр бабаларымыз мекке мен мәдине жолдың үші алыс сапар деп айтады барған кісі атанаңды сыйласаң мекке ғой саған үйдің іші деген екен өзбек халқында Атананы ананы деген сөз айтады менің қабылам деп айтады екен тура сол сияқты біздің еліміздегі ұлы қағидалар дәстүріміздегі салтымыздағы нәрселер тура имандылықтың бастауы қайырымды жомарт ел болған халқымыз келешегін болжап жағдайы жоқтарды қарайласып адамдарға жақсы сөз сөйлеңдер деген аятты жақсы сөз садақа деген сөзбенен Пайғамбар Сау Саламның сөзіне амал еткен ел исламның отанды сүйу иманнан деген қанатты сөзімен туған жерге деген махаббат елін қастерлетуді үйреткен оның әрбір жусаны мен әрбір тасы қасиетті болған аталарымыз ұятты өлімнен жоғары қойған өлімнен ұят күшті деген хақ сөзі бүгінгі бізге ұран болып қалыптасу керек діни сауаттылығымыз жолға қойған яғни қазақ даласындағы алғашқы білім орындары медреселер салынған мештер, бұның барлығы соныкі барлығыңыз естігенсіздер ғой баланы молдаға апарып беріп еті сенікі сүйегі менікі деп берген еліміз біз. бұл біздің кешегі өткен тарихымыз абай атамыз айтқандай баламызды медресеге білдеп бердім деген сөзі осыған дәлел шығар қонаққа деген құрмет қазақтың қонақжайлығы иман жүздігінің бірден бір дәлелі пайғамбарымыз саллаллаху алей асаламн кімде кім аллаға сенсе уаяу ақырет күніне сенсе қонағын құрметтесін деген сөз пайғамбардың айтқанына амал қылу емес пе қазіргі таңда дінімізге қарсы шығып бір болмысымыздағы жоқ дүниелерді алып келіп жатқан адасып жүрген азаматтар көбейіп бара жатқандай олар өтіп кеткен дүниелерді алып келіп бүгіндегі қазақ халқының үш жүзін басын қосқан тәуке хан атамыздың ұлы жүздің биі төле биге орта жүздің биі қазбек биге кіші жүздің биі әйтеке би бабаларымызды олардың салт дәстүрлері құрып кеткен деп қарсы шығып абай атамызға тіл тигізіп ұлы дана шәкәрім мен мәшһүр жүзіптерді аяққа таптағандай оларды адастырғандай адасып жүрген сияқты көріп жүрген кісілер бұл сабаға келу керек деп есептеймін жуырда президентіміз қазақ халқы иманды дәстүрлі жолды ұстаған халық деп баса осының бір жолы біздің бүгінгі ұстанған бағытымыз бір ғана жеріне тоқталайыншы жиі айтып жүрген білесіздер ма қазақ халқының ұлы бір дәстүрі беташар деген дүние бар мен өзім ойлаймын осы біздің еліміздің сондай иманды екенін бүкіл әлемге паш еткен бұндай дәстүр біздің нағыз мұсылман екенімізді дәлелдеп береді бет ашқан жігіт келіннің орамалына қол тигізбей мен, немесе домбыраменен немесе қамшыменен бетін ашқан бұл не деген сөз бұл иманды халықтың имандылығы ибалығы деген сөз енді соны иілуге болмайды адамға иілсең ширк болады жеті шелпек деген жоқ қазақ дәстүріндегі оны жасасаң кәпір боласың немесе әртүрлі нәрсені тегізіп, балағын қысқартып немесе сақал қоймағандарды мұсылман емес деп намаз оқымағандарды кәпір деп тіл тигізіп жүрген адамдар сәл ойлануымыз керек өйткені бұл біздің ата дәстүрімізден имандылықты алға бастырған қазақтың нағыз ұлы қағидасы сол үшін балаларыңызды біздің діни басқарма аясындағы ресми мешіттердің имамдарына сауатты ұстаздарға беруге шақырамын сонда оның жүрегі иманды ата анасын сыйлаған нағыз ғылым білімді қуған дін ғылымның атасы деп жарлаған ұлы бабаларымыздың сөзіне ілескен болып табылады қараңызшы кейбір адамдар дін оқыса тек қана мешіттің ішіне байланып сақал қойып қана отырып тек қана намазбен шектеледі деген сөз айтады ардақтылар дін сізді келешекке нық қадам басуыңызға ата ана сыйлауға салт сананы құрметтеуге үлкендерді сыйлауға және ең басты қағидамыз отанымызды сүйуге шақырады сол үшін салтымыз бекісін дәстүріміз тұғыры қатайсын баршамыздың имандығымыз алға бассын еліміз аман болсын барша салт дәстүріміздің шоқтығы болған руханиятымыз алға бассын ағайын алейкум, ва рахматуллахи ва баракатух